Дағыстан Республикасында Дербент деген көне шаһар бар. Биыл бұл қала 2000 жылдық мерейтойын атап өткелі отыр. Осы атаулы күннің қарсаңында Ресейдегі меншікті тілшіміз Дербент қаласына барып, ондағы көне ғимараттармен және тарихи жерлермен танысып қайтқан еді. Солардың бірі тіпті бірегейі, салынғаны 13 ғасыр болған Жұма мешіт. Ресей аумағына ислам діні дәл осы Дербент қаласынан бастап тараған, сондықтан Ресейдегі тіпті тұмыда аумағындағы ең көне мешіттің дәл осы шаһарда орналасуы заңдығы болыс. Дербент қаласындағы мына бір жұма мешіт сонау 8-ші ғасырдың басында салынған. Мешіттің құрылысы ерекше, қабырғалары ішке қарай қисайта салынған, ал олардың қалыңдығы 1 метр. Мешіт терезелерінің формасы болса күмбез тәрізді. Бұл ғимарат архитектуралық құндылығымен қатар діни тұрғыдан да маңызды жер саналады. Бұл жер бетіндегі ең көне мешіттердің бірі. Әлем бойынша жасы жөнінен Мекке мен Мәдине, Иерусалим мен Каирдегі мешіттен соң 5-ші орында тұр. Ең бір айтып кететін маңызды жайт, бұл мешітті кезінде сахабалардың өздері құлшылық қылған. Сондықтан күні бүгінге дейін Дағыстанға келген адам міндетті түрде осы мешітке кіріп шығады. Мешіттің жалпы ауданы 2100 шаршы метрді құрайды. Яғни бұл жерде бір мезетте 6000 адамға қатар тұрып құлшылық қылуға мүмкіндік бар. Ал мешіттің ауласында 15-ші ғасырда салынған медресе тұр. Жұма мешіттің қызметкерлері ғана емес, қаланың кез келген тұрғыны да осы ақпараттың барлығын жатқа айтады. Себебі ағылып келіп жатқан туристерге бойлары үйренген. Мешіттің тарихына қарайтын болсақ, кіреберістегі қақпада біздің эрамыздың 734 жылы арабтар салған деп жазулы тұр. Уалид Абдумалик халиф болып тұрған кезде өз әскерін жіберіп Дербент қаласын басып алады. Жұрт сол кезде ислам дінін қабылдап, шаһарда мешіт салынады. Міне сол мешітіміз күні бүгінге дейін тұр. 1938 жылы кеңес үкіметі бұл мешіттің жұмысына тыйым салған. Сол жылдары мешіт қалалық түрмеге айналады. Абырой болғанда арада 5 жыл өткен соң жұма мешіт қайта ашылады. Міне сол уақыттан бері Алланың үйі үздіксіз жұмыс істеп тұр. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Дағыстан Республикасының Дербент қаласынан.